Жастайынан баланы әдептілікке, сыпайылыққа баулу қанымызға сіңіп, ана сүтімен берілген қасиет. Ал талантты балаларды қалай танимыз? Бүгін бұл сұрақты өнермен өрге шыққан балалардың ата-аналарынан және өздерінен сұрап білеміз. Бұл пендеміз ғой ток-шоуы. Сіздермен бірге Асаубек Айымбетов. Армысыздар. Әңгімемізді бастамас бұрын арна тілшісі дайындаған арнайы сюжетке назар аударайық. Бір жылыңды ойласаң егінек, жүз жылыңды ойласаң ұрпақ тәрбиеле. Даналардан қалған осы бір қанатты сөздің мән мағынасы күн өткен сайын арта түсуде. Бала тәрбиесі қай қоғамның да бас ауыртар мәселесі. Оның үстіне мектеп бағдарламасы да жыл сайын күрделеніп келеді. Бір бала мысалыға бірінші жылы 15 үйірмеге жазылған. 15 үйірменің ішінен өзінің таңдаған 2-3 үйірмесі болды, қабілетіне байланысты. Сол үйірмелерде қалды. Ол бала қазірге дейін осы 4 жыл болы келіп жүр. Сол сияқты балалар өздеріне мына жерде таңдауға мүмкіншіліктері бар. Мысалға домбырада бір ай келіп, екінші айда басқа үйірмеге ауысып кетіп жатқан балалар бар. Күнделікті сабақты жаттап алған оқушының бәрі дарынды деп айтуға кепілдік жоқ. Тиісінше сабақ үлгірімі төменде болған шәкірттер шығармашылыққа бейім болуы мүмкін. Сондықтан баланы оның қабілетін тани білу қажет. Маған осы үйірме ұнайды. Мен осы үйірмеге тағы да жазылам. Қазір көп жағдайда бала үшін ата-ана таңдау жасайды. Көршімен, туған туыспен көзсіз бәсекеге түскен үлкендер баласының қабілет қарымына қызығушылығын емес атақ абыройға ұмтылады. Телеарнадан көрініп газет журналдың бетіне шыққанға мәз, тіпті жүлдені де сұрап алатындар бар. Ал бірақ сіздің балаңыздың таңдауы қандай? Балалық арман қиялмен санасқан дұрыс. Баланың бойындағы дарын талантын қалай анықтаймыз? Дарындылықты екі түрлі жақтан қарастыруға болады. Бірі көзге көрінетін дарындылық, екіншісі көзге көрінбейтін дарындылық. Көзге көрінетін дарындылық бізде көбінде дарынды десе сол жаққа баса мән беріп кетеміз. Мысалы, дауысы болуы мүмкін, ол бірден сезіледі мысалы. Әнге, биге, әйтпесе домбыраға белгілі бір музыкалық қабілет, әйтпесе сызушылық қабілеті болуы мүмкін. Ол кез келген ата-ана да байқай алады, кез келген ұстаздар да сол саладағы жетекшісі де байқай алады. Ал енді кейде көзге көрінбейтін дарындылық болады. Ал ол баланың бойында жасырынып жатуы мүмкін, бағана сюжетте айтылып отыр ғой. Мысалы, нашар оқитын балалары болса да, сабақтары бізде мысалы мектептерде де түрлі конкурстарға талдап алғанда үнемі дарынды балалардан көрі пысық балалар көбірек кетіп қалады. Өйткені алдыңғы деңгейде жанталасып не айсаң соны орындайтындарға көбірек мән беріліп кетеді. Бұл жерде мен айтар едім, баланың шынайы жанына үңіле білу керек. Сонда барып шын дарын ашылады. Сонда дарын анықтау үшін әуелі баланың өзін анықтау керек, иә? Баланың өзін анықтау керек. Оның бағасын айтпесе белгілі бір жақтағы қасиетіне қарап баға бере салуға болмайды. Өйткені қазір кез келген салада дәл осындай анықтаудың кесірінен шын дарындылардан көрі шын айту керек пысықтар оза шауып жүр. Бәрекелді, құрметімізді білдірейік. Ортамызда қаламыздағы ментальды арифметика мектебінің оқушысы Әрсен Сәбиті отырым. Сіз е? Қош келдіңіз. Ментальды арифметика деген не? Ментальды арифметика деген, мысалы, саған есептер айтады. Сен оны ойша шығарып бере аласың. Мен арифметикадан. Қазір сынып па, әлде қандай да деңгей қалай есептер еді? Мен 4-ші деңгейде оқып жатырмын. 4-ші деңгейде? Жасың нешеде? Жасым 9-да. Менталды арифметикада оқып жүргеніме 1 жыл болды. 1 жыл болды, иә? Сонда 8 жасыңа бастадың, 4-ші деңгейге дейін бірден көтерілдің. Иә. Неше деңгейі болады? 4 деңгейі болады? 10. Мен саған қазір есеп берсем, дәл осы жерде шығарып бере аласыз, иә? Түсінікті, онда есеп берейік. Доппен есеп дейсіз, иә? Бәрекелді. Ортаға шығасыз ба? Сонда допты қазір теуіп тұрасыз, иә? Әлде қолмен жасап? Қолмен жерге. Қолмен жерге. Мен сол кезде есеп беріп тұрамын. Сіз соңында есептің жауабын айтасыз. Ал қолмен бұлай есептеп жатады ғой. Олай емес, иә?
доппен үйренген. Ендеше кеттік. 6 қосу 4, алу 1, қосу 5, қосу 2, алу 4 жауап. 12. Дұрыс. Шапала. Ендеше келесі есеп. 9, алу 6, қосу 2, қосу 3, қосу 3, алу 6 жауап. 5. Бәрекелді, дұрыс. Үшінші соңғы тапсырма. 3, қосу 9, алу 3, қосу 2, қосу 4, алу 6 жауап. 9. Дұрыс, бәрекелді. Мінекей, біздің балаларымыз қандай мықты, білгірім. Ендеше есепті шығардық. Бұнда есепті қалай үйрендің? Доппен жаңағы шығарып жатсыз ғой. Қиын ба бұны жасау? Соны қалай есептеп тұрасың? Сен мысалы доппен жерге ұрып тұрсың, оны қалай шығарып жатсың сен есепті? Мысалы, 6 қосу 9 деген кезде, ұрған кезде теңдеулер шығарып жатасыз, әрбір есептерді. Анау, бір абакус деген бір шығаратын бір нәрсе болады. Құрал, соны алдына елестетіп, сонымен шығарасың. Сонда жаңағы нені елестетесі алдыңызға? Ұрып тұрып? Шот, таяғыда мектеп оқыған кезде бізде қолдан жүр, шот дейді ғой, есеп шот. Кәдімгі бухгалтерлер істететін есеп шот. Соны елестетіп тұрады. Бұнда есепті тез шығару саған бұлай жеке өміріңде көмектесе ме? Атаңмен, әжеңмен, атаңмен серуенге шығасың. Мысалы, балмұздақ сатып алу керек болады. Менің қалтамда осындай ақша жетпей тұр. Есептеп жібер дейді. Есептеп жібересің, бәрекелді. Ортамызда тағы осындай математик, болашақ Шыңғысхан Зұлпықар отыр. Сіз, сіз доптың көмегімен бес, қолдың көмегімен шығарасыз. Ментальды арифметика. Бір мектепте оқи ма? Бір мектепте оқисыздар. Ендеше сізге де тапсырма берейік. Ортаға шығасыз ба? Ортаға шығаңыз. 77 қосу 22, алу 55, алу 33, қосу 88 жауап. 99. Бәрекелді, дұрыс. Таңғаларлық. 55 қосу 44, алу 33, қосу 22, алу 33 жауап. 55. Бәрекелді, дұрыс. 44, алу 22, қосу 77, алу 33, қосу 22, қосу 11 жауап. 99. Бәрекелді, дұрыс. Орныңызға жайғасыңыз. Қазір нешінші деңгейіндесіз? Жаңа естімей қалдым. Екінші. Екінші. Неше жыл болды айналысқаныңызға? 8 ай. 8 ай болды. 8 айдың ішінде екінші деңгейге жетіп отырсыз. Қиын емес пе есеп шығару? Жоқ. Үйде кім есеп шығарады? Кімнен дарыған бұл қасиет? Ата-анаң математик, математикамен шұғылдана ма? Ата, әжең? Сестра. Анау, әпкем. Әпкеңіз, әпкеңіз математика мектебінде оқи ма? Сонда сіз сияқты? Мектепке кім берді сені? Мені? Ана. Мамаңыз берді, анаңыз берді. Өзі кім мамаңыз, мамандық бойынша? Анаңыз. Кім болып жұмыс істейді? Жеке кәсіпкер, түсінікті. Болашақта кім боласың? Мен әлі білмеймін. Әлі білмейсіз, шапалақта, қол шапалақта, сіздің оқушыларыңыз, жаңағы болған. Қанша бола оқиды мектепте? Білесіз бе жалпы саны? Мен өзімде 40 оқушы оқиды. 40 оқушы. 5 жас пен 16 жас аралығындағы балалар келеді бізге. Неше жастан бастап аласыздар? 5 жастан бастап аласыздар. Олардың алғырлығын, жаңа математикаға деген қабілетін қалай анықтайсыздар? Жоқ, бізге келген кезде біз бірінші олардың бірден 10-ға дейінгі санды жазаламас, оны байқаймыз. Бізге бірден 10-нан жазалса және санай алса болды. Ары қарай біз өзіміз алып кетеміз. Сонда келген бала, бірден 10-ға дейін саналатын бала, санай алатын бала осындай деңгейге жететін болады, балаларыңыздың тек қана әншілікпен шұғылданады, үш ұлыңызда, көбіне, көбіне. Бұларды негізгі мамандық тек қана әншілік өнерге баулып жатсыз ба, әлде өздерінің? Жоқ, жан жақты спорт бар, жаңағы шахматы бар балалар. Кім ойнайды шахматты? Мұхаммед пен Мира шахмат ойнайды. Шахматтан қандай деп жетістіктер бар ма? Жоқ, өзінше, өзіміз үшін. Логиканы дамыту үшін ғана жасалатын нәрсе. Рүстем де жаңағы өзі
қазір қалай дене бітімін әдемі ұстау үшін. Енді әнші болғандықтан дене бітімін жақсы ұстау керек. Сол үшін айналысатын шығар. Кәсіби спортымен шығар. Кәсіби емес әрине. Әуес қой. Бұл хоббиға әуеске жатады ғой. Балаларыңыз тек қана әншілікпен шұғылданбайды, жан жақты жаңа шахматпен, спорт түрлерімен шұғылданады деп жатырсыз. Ал болашақта үш ұлыңызда тек қана әншілік өнерден ғана көргіңіз келеді, иә? Енді солай қалыптасып қалды ғой. Бірақ мен мысалға өзім ешқашанда балам әнші болса екен деп армандамаппын. Рүстем кішкентай кезінде айтқан кезде ана мен әнші болғым келеді дегенде балам білеуге біраз жетеді деп айтқан кездерім де болған. Бірақ бала талпынып, Құдайға шүкір, қазір төрт әртіс бармыз ба? Кішкентайымыздың өзі қазір ән айтам деп жаңағы талпынып жатыр. Ол әлі тілі дұрыс шықпағаннан кейін енді былай айтады ғой, бірақ сөзді түсініксіз болғаннан кейін сахнаға ағалармен кегізе шығып қоятыны да бар. Бірақ баланың жаңағы неге бейім екенін бала жаңағы кішкентай кезінен тіптен бірге толмастан да білуге болатын шығар. Сонда талант қанмен келетін. Қанмен келеді әрине. Мына ойнайтын ойыншықтарынан да білуге болады. Біздің балалардың көбіне ойнайтын ойыншықтары домбыра, жаңағыдай аспаптар аламыз бұларға. Кішкентай кезінен кішкентай ойыншық аспаптармен ойнайды өздері. Сұрайсыздар, дүкенге барсақ та өздерінің таңдап алатындары, біреу домбыраны, біреу жаңа гитарасы бар, пианино, сондай ән айтатын ойыншықтар ғана біздің үйде. Былай қарасаң, онша көп басқа біреуге барсаң, бір басқа бір ойыншықтар болып жатады. Онда ойыншықтардың түрі де жоқ екен. Иә, жақында сіздің әлеуметтік желілердің парақшасының бірінен сіздің кіші ұлыңыздың үйіңізде жаңа үстелдің үстіне шығып алып ән айтып би билеп жүргенін көріп жүрмін. Иә. Ол да болашақта ағаларының ізін қуатын сияқты меніңше. Солай шығар. Ол стол жаңа дастарханға шығып оны сахна қылады. Иә, қолында бір аспабы бар, білмеймін, шыңғырып ән айтып жүр үстелдің үстінде. Соған қарағанда басқа ұлдарыңыз да солай кішкентай кезінен өзін көрсетті, иә? Солай болды расында да. Енді өткенде конструктор алып берген. Басқаша бір жаңағы дамысыншы балам десем, бір бітіп жасап алып келгенде ана қараш сахна дейді ғой. Сахна жасап келді ғой. Сахна жасап алып келген. Үш жастағы бала сахна жасап алып келген. Енді бұларды сол таңдағандары сол болып тұр ғой. Алла тағала солай жаңағы осы үйден әншілер шықсын деп берген шығар. Бәрі әнші. Бұл негізі іштен дарында болуы мүмкін. Сонымен бірге қазақ айтады ғой, балапан ұяда нені көрсе ұшқанда соны алады дейді. Өйткені неге ол бала ата-анасының күнде ұстаған нәрсесіне қызығады. Қазақ айтады және сиыр су ішсе бұзау мұз жалайды дейді. Сол сияқты оның кішкентайынан көзіне көріп өскен домбыра болғандықтан оған домбыра қызық. Ал өзі көрмеген мүлдем түсініксіз бір нәрселер оған қызық емес. Сондықтан бала қоршаған ортаның көрінісін береді. Қуандық ағай, сіз келісесіз бе? Талант деген ол қанмен берілетін қасиет дейді. Келісемін. Келісесіз, иә? Келісемін. Сонда егер қанда мысалы әнші, биші немесе басқа да өнер иесі болмаса, олардың балаларынан да ондай өнер иесі шықпайды. Дұрыс. Жоқ, мен келіспеймін. Келіспейсіз. Неліктен? Келісемін. Қазақ айтады, атадан үш ұл туады, біреуі оза туады, біреуі жете туады, біреуі кете туады дейді. Иә. Yeah. Кете туған ұрпақтың бойында да, болашақ ұрпағында да оза шапқан біреуі болуы мүмкін. Дарындылық деген мынау тұқым арқылы да берілетін қасиеттер, бірақ бұл жағдайда дарындылықты дамыту үшін ата-аналардың сауаттылығы өте қажет. Сіздер мынау айтып отқан пікірлерге толық келісуге болады. Кейбір балалардың дарындылығын ата-аналарымыз көрмей жатамыз. Бірақ мынау сосын тағы мынау дарындылықты бір қабілетті дамытқанда біздің тағы бір ата-аналардың қателесетін бір нелері бар, жағдайлары. Ол өздерінің орындалмаған армандарына қарай сүйрейді. Мысалы кезінде өз әнші болғысы келіп талпынып, бірақ бола алмай қалса, сол баладан әнші көргісі келеді. Өзі кезінде жаңағы атақты спортсмен болғысы келіп, бірақ соған бола алмай қалса, соны жаңағы жасап жатады. Болмаса керісінше, мысалы өзі өнер адамы болғысы келді, бірақ ол өнерде өзінің бағы жанбаса, балаларын мүлдем өнерге жібермеуге тырысады. Бірақ дегенмен, мынау табиғи дарын, табиғи талант деген ол ашылмай қоймайды. Ал бірақ осы талантты қолдамаса, осы талантты кезінде ұштамаса, оны дамытпаса, балалардың психологиялық қиындығы өте көп әсер етеді. Сосын біздің астаналық ата-аналарға тағы бір айтатыным, мынау өздерінің мәртебесі үшін менің балам анағанда барады, мынағанда барады, ананда істейді, мынанда істейді. Бірақ шын мәнінде ол баланың қалауы бар ма, жоқ па? Осы мәселені қарастырмайды ата-аналарымыз. Оның жан дүниесі соны қалап тұр ма? Ата-аналарда кездесетін қателік қой, айтып жатыр баламен жұғылдыңыз. Баладан универсал адам жасағысы келеді. Бәрін. Бала ол
механизм емес, организм ғой. Ол бәріне үлгіруі мүмкін де емес. Бұл дұрыс емес, құптарлығыс емес, иә? Баланы, ол дүбәраға айналады кейін, өзінің қайда қалғанын білмей қалады. Жақсы баланы, жақсы мамандық иесі болып көргіңіз келсе, баланы тыңдауыңыз керек, қарауыңыз керек. Сонда баланы қалай дамытуымыз керек? Қазақ айтады, жүздің басын шалғанша бірдің басын ұста дейді. Дұрыс. Сол жүз нәрсеге суға кетеді деген тағы бар. Енді бұл жерде мен тағы бір айтқым келгені, иә, осы балалардың дұрыс талантын таба алмасақ, өзі өскен кезде кім болатынын білмей қалады. Бір қай жерде шынайы өзінің қабілеті бар екенін танымай қалады. Одан кейін ішімдікке құмар болу, жаман әрекеттерге құмар болу, өзін таба алмай аласұру, өзінің күшін, өзінің мүмкіндігін көре алмау осы қиындықтар туғызады. Ақыл жастан, асыл тастан дейді. Балаңыздың бойындағы талантты тани алдыңыз ба? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Бұл пендеміз ғой ток шоуы. Бүгінгі тақырып ақыл жастан. Ортамызда өнерімен талайды таңдай қақтырып қана қоймай, қайырымдылықпен де шұғылданып жүрген қонағымыз бүлдіршін және қарындасымыз отыр. Сіз е? Сіз. Неше десің? Отыра ғой, иә. Отыр. 9 жастамын. Қандай өнермен шұғылданасыз? Мен суретші өнерге 2 жыл барам. 2 жыл. Қандай суреттер салғанды ұнатасың? Әртүрлі. Әртүрлі. Соның ішінде жан-жануар ма, жаңағы үйдің суреті бар, табиғаттың суреті, адамның суреті. Табиғаттың суреті көбелек. Табиғаттың суретін салған ұнатасыз, иә? Жарыс байқауларға қатысасың ба? Жарыс байқауларға қатысасың ба, сурет байқауларына? Иә. Қандай орындарды алдың, қандай нәтижеге қол жеткіздің? Ол сондай, анда жарыс болмады, анда жай выставка болды. Көрмеге қойылды, иә, суреттеріңіз. Түсінікті. Суреттерін қайырымдылыққа өткізіп, одан түскен қаражатты? Қазір қайырымдылық жәрмеңкелер өткізіліп жатады ғой балаларға. Сол және өзі қол өнерге де қатысады, сөмкелерді тігеді, содан кейін суреттерді сатамыз. Міне біз қатысқан көрмеге бір суретін 25 мыңға сатып, оны бір баланың... дертіне? Иә, соны жинадық. Сонда 25 мың теңге жаңа суреті сатылды, соны ауру баланың есеп шотына аударды, иә? Иә, иә. Қазір... Мұндай қайырымдылыққа кім мойын бұрды? Балаңыз өзім? Қызыңыз? Жоқ, мен... Ата-аналар сіздер? Мен волонтер болып жұмыс істеймін, иә. Сол біз бірге оны солай тәрбиелейміз. Балаңыз тек қана суретпен ғана шұғылдана ма? Жоқ, бассейнге де барып жүрміз, содан кейін қол өнермен шұғылданып жүр. Қол өнермен шұғылданғанда жаңа сөмкелер тігеді, иә? Сонда ойыншықтар. Ойыншықтар және сондайлар да болады. Мынандай ойыншықтар тігесіз, иә? Содан кейін бұрын биге барып жүрдік, скрипкаға, содан кейін сурет ғана, және өзі сурет таңдады. Біріншіден ол 8 айынан бастап сурет салып жүрген, кішкентай кезінен соған бояуларды дайындап, ол өзі әлі жүрмеген, бірақ кисточкамен, бояумен сурет салған. Бұның суретке деген қасиетін қалай байқадыңыз, суретке деген бейімділігін? Үйде бүкіл үйге сурет салып, бүкіл қабырғаға... Барлық баласы үйде сурет салмай ма, иә? Бірақ ол бояумен әдемілеп сурет салған. Бояумен әдемілеп, бояумен жаңа шимай емес, жай? Жоқ, иә. Әдемі сурет салып, содан сіз байқадыңыз, иә? Иә. Жаңа биге де бердім деп жатсыз, суға жүзу жаңағы спортына бердім деп жатсыз, енді қазір суретке деген бейімділігі басым болғандықтан осы өнерге беріп жатсыз, иә? Иә, иә. Түсінікті. Жәния, мынау сенің құралдарың, иә, сурет құралдарыңыз. Қазір сурет салып бере аласыз ба, соңғы бағдарламаның соңына дейін? Қандай сурет саласың? Водопад. Сарқырама, иә? Иә. Жарайды, жайғасыңыз, Жәния. Соңына дейін Жәнияны тапсырма беріп қояйық, көрейік қолынан қандай өнер келетінін, сурет өнерін қаншалықты меңгерген. Ал біз әңгімемізді жалғастырамыз.
Гүлшара ханым, сөз кезегін өзіңізге берейік. Сіз суреттен сабақ бересіз, осы бүлдіршіндерге. Мен суреттен сабақ берем, жаңағы Жәния қызыма. Одан кейін Назгүл деген жерде қызым отыр. Бізде 5 жастан 13 жасқа дейін менің оқушыларым бар. Негізі мен өзім 7 жастан жоғары ғана, 8-ден жоғары аламын негізі оқушыларды өзім. Жәния деген, жаңа... Назгүл. Назгүл. Оқушыларым ішінде... Неше де? 6-ға толды. Кішкентай ғой әлі. Кішкентай. Иә. Бірақ сол оқушыларым ішінде ең кіші жасы осы Назгүл. Ол өйткені себебі мен жаңа айттым, 7 жастан бізде 5 жастан ала береді, бірақ өзім 7 жастан жоғары қарай балдарға сабақ беремін. Бірақ оларды жаңағы мына кісілер айтып отқандай өздерінің талабына қарай ынталап сол балдарды дайындаймын. Біз осы балдар мысалы Назгүл, Жәния, тағы да басқа балдарым. Енді менде талантты балдар өте көп деп еркін айта аламын. Бір 13-14 бала бар деп айта аламын. Енді жақсы көрмеге қатыстық. Біз анау қыста біз өнер өрге жетелейді деген көрмеге өзіміз жаңа тәуелсіздік сарайында ұйымдастырдық. Мұғалімдермен жаңа оқушылардың көрмесі деп аталады ол. Соның ішінде ең кіші жасы қатысқан Назгүл болды. Сосын Жәния, сосын басқа да оқушылар. Назгүлді қолша бұлаққа қояйық. Бәріне бірдей қарайсыз. Бірдей қараймын. Ол бесте ма, ол онда ма, мен ұмытып кәдімгі профессионалды талап етемін. Сол кезде жаңада Назгүлдің салғанына мен ырзамын. Ол қорықпай өте, даже бұл бұның салған суреті енді бір емдеркін айта аламын. Бір 8 жас, 9 жастағы баланың салғанымен бірдей деп мен айта аламын. Сонда өзінен 2-3 жасқа үлкен балалардың деңгейімен бірдей, иә? Иә, мен Назгүлдің мамасына айтқан, ол кішкентай ғой, ал мен алмай ақ қояйын деп едім. Жоқ, бұл үйде де жаңағы Жәнияның мамасы айтқандай, үйде өзі салады деп өте керемет. Жаңа Гүлшара ханым мақтауын жеткізді Назгүлдің сурет салу өнерінде үлкен жетістіктерге жетіп отыр екен. Бұл қасиет кімнен дарыды? Сол қасиет екі жағынан дарынды. Менім жағымнан сурет... Нағашыларың жағына? Нағашыларында суретшілер болып тұр ғой, иә? Күйімнің жағынан сурет сала алады. Әкесінің жағынан да сурет салатын адамдар бар, иә? Қашан байқадыңыз балаңыздың сурет салу өнерін? Мен оны балабақшаға... Керек, міндет түрде. Мен оны балабақшаға апардым. Сонда қарадым, что... Сонда қарадым, ол сурет сала алады деп. Неше жасында? 5 жасынан бастап. Сосын Гүлшара Жақсыбаевнаға келдім, бірақ Гүлшара Жақсыбаевна алмай деп айтты, алмайым деп. Жасы кіші болғандықтан алмайым деп сіз бас тарттыңыз, иә? Бірақ кейін өзінің несін қараған шығар, сіз қабілетін. Сосын Гүлшара ханға айттым, бір сабақ қарандыр шоны деп. Сынап көріңіздерші деп, иә? Назгүлдің өзіне берекші. Назгүл, қандай суреттер саласың? Мен пейзаж, натюрморт. Сурет салған ұнайды, иә, өзіңе? Кімнен үйрендің сурет салуды? Қайдан үйрендің? Қайдан аласың суретті? Мысалы, салатын суретті қай жерден көресің? Даладан, мысалы, келе жатып бір әдемі көріністі көресің, немесе жаңа мультфильмнен көресің, немесе кітаптан. Қай жерден көшіресің суреттерді? Әлде ойыңнан құрастырасың ба? Мен табиғаттан. Табиғат аясында сурет салғанын ұнатасың, бәрекелді. Бұл балдардың әрқайсысы маған сабаққа келген кезде, мысалға, енді әр группада 10-15 бара, бірақ әр баланың өзінің жаңағы өзінің тарихы, өзі қызық. Бірақ соның ішінде бір көзге іліп-іліп алардай болады. Назгүл, содан кейін Жәнияның келгені, мамасы, сіз алып келдіңіз Жәнияны. Бізде бөлінеді бірінші топ, жаңа кішкентай топ, екінші топ 7 жаста, 8 жастан жоғары деп екі топқа бөлінеді. Бірінші партаға отырады, интерактивті тақта болады, екінші мольбертке отырамыз. Оған жаңағы 7 жастағы кіші балдарды отырғызбауға тырысамыз. Сол кезде Жәния келіп сол үлкен топқа кірді. Сосын айттым, мен кіші топқа жіберейін, соған барыңыздар осы сағат осындай уақытта депті, есіңізде ме? Содан кейін Жәния мольбертті ұстап алған, жоқ, мен осы топта қаламын, апай, мен осы үлкен топта оқимын деп жаңа не қылады, мен жоқ, ана топқа бар деймін. Ол айтады, жоқ, мен осы топта тұрамын деп Жәния ұстап тұрып алды. Сосын мамасы тағы отыр, қала берсінші Гүлшара апай, иә, бір екі сабақ болсын, сосын кіші топқа жіберерсіз, алып кете алмай жатса деп. Жоқ, бір екі сабақ өткеннен кейін жақсы алып кетеді. Сөйткен Жәния биыл менде екінші жыл оқып жатыр. Айгүл ханым, айтарыңыз бар сияқты. Бұл дарынды балалар басқа балаларға қарағанда ерекше болады. Тіпті мысалы кейбір дарынды балалар
басқа балалар байқаған нәрсені байқамауы мүмкін. Өйткені бұл кісілердің жан дүниесінде ой, ерекше логика. Бұл кісілерде мысал зейін тұрақты болмауы мүмкін. Мысал басқалар байқаған, ұқыптылық та болмауы мүмкін. Мысал жаңадегі ашушаңдық жоғары деңгейде болуы мүмкін. Болмаса тіпті өте жай сөйлейтін тұйықтық болуы мүмкін. Бұл енді дарынды дегеннен кейін бұл кісілердің, бұл жалпы бұл дарынды балалардың ерекшелігі басқа балаларға қарағанда өте ерекше болады. Жаңағы балалардың төрт жаққа төрт түрлі болғаннан кейін жаңа психология дегенді қарап оқи бастады өзі. Төрт ұлыңыздың мінез құлқы әртүрлі. Баяғыда өзіміз әке шешеміздің қас қабағынан қорқатын едік. Қабағың түгілі қасың түсіп кетсе де ешкім бұл жерде қарай қоятын бала жоқ. Содан кейін кәдімгідей психологияны мен өзім де қарай бастадым. Қазір көп нәрселерді әркімге өзіне жаңағыдай біреу қырсық болып жатса, біреу әркім мінезін көрсетіп өзінше бір жаңағыдай жұлдызды аурумен ауыратын кезеңдер де болды, бірақ ауырып жүргендер де бар ішімізде, ауырып одан өткендер де бар. Мұхаммед Али, қанша жастан бастап ән айтып бастадың? Мен 6 жасымнан бастап ән айтып бастадым. 6 жас. Қазір нешедесің? Қазір 12-демін. 12-де. Осы 12 жасқа дейін ірі халықаралық байқауларды жеңімпаз атанды, иә, жақында, иә? Иә. Қандай байқау? Новая волна. Бәрекелді, қол соғайықшы. Өзіңе ұнай ма ән айтқан? Әрине ұнайды. Мен кішкентай кезімнен ән айтып келе жатырмын, сол әнмен өстім ғой. Ұнайды, иә? Әлде ағаларың, анаңыз айтқаннан кейін айтасыз ба? Жоқ, мен оны өзім таңдадым. Менің Рүстем ағам ән айтып жатқанда өзім Рүстем ағама қарап ойладым, неге мен де ән айтпаймын деп. Сосын өзімді елестеттім сахнада. Қазіргі әніңіз сияқты, үстелдің үстіне шығып алып ән айттыңыз, иә, секіріп. Содан кейін мен осы мектептің байқауларына қатысып бастадым. Сол байқалардан бірінші орын алып, шелеп халықаралық байқауларға қатыса бастадым. Сахнаға шыққанда ұялу, қысылу деген сезімдер жоқ па? Жоқ, ондай сезімдер болып көрмедім. Болмайды, иә? Бізде керісінше, біз мысал үшін сахнаға шыққанда өзімізді еркін үйдегідей сезіну мүмкінбіз. Мысал үшін өмірде мысал үшін тағы бір басқа жерге бір кезік басқа жерге кетіп қалғанда біз кәдімгідей бір сылу қымтырлу болады, иә, сондай болып қалуы мүмкін, иә. Бірақ сахнада біз енді сахнаға көбісі шыға алмайды, сахнаға шыққанда көбісі сөйлей алмай қалып жатады, дауыс шықпай қалып жатады мысалы үшін, иә, қолдары дірілдеп кәдімгідей. Біз сахнаға шыққан басында әрине қобалжып кәдімгідей қолдарың алақаның терлеп кәдімгідей нетіп қобалжып шамалы сөйтіп тұратынымыз болады, бірақ сахнаға шыққанда бүкіл қорқыныштың бәрі кетіп қалады. Ұмытылып кетеді. Өйткені бізге кішкентай кезімізден де анамыз деген тәрбиелеп бізге айтқан, сахнаға шықсаңыздар, сахна сіздердің ол шыққаннан кейін сахнада өзін үйдегідей еркін сезіну керек. Сахна сіздердің екінші үйлеріңіз. Сахнада әртіс болу керексіздер, өмірде адам болу керексіңдер деп. Енді ол ең бастысы әрине өмірде адам болу. Сахна деген ол неге? Мысалы үшін өз басым мен қатты менде температура болуы мүмкін, 38-39 градус болуы мүмкін, бір тамағым ауырып тұруы мүмкін, бірақ мен сахнаға шығып бір ән айтып болғасын, жаңағыдай халықтың қошеметімен шапағатына жаңағыдай қолдауына ие болған соң, қолдауына ие болғаннан кейін менің жаңағыдай барлық жағымсыз сезімдеріңіз бәрі кетіп қалады, кетіп қалады, бәрі кетіп қалады. Бәрекелді. Сіздер балаларыңызды сол дарынның киесін үйретіп өсіруіңіз керек. Сен ерекшесің, басқаларға ұқсамайсың, оның қасын ол сенің қасыңда кім ол деген сияқты мына психологиялық ауытқу болмау керек. Бұл дарынның қасиеті, бұл Алладан берген саған керемет қасиет, оны бағалау керек. Ұлық болсаң кішік бол деген нәрсені көп қарастыруымыз керек. Былай қарасаңыз, врачы болып жа дәрігермін да мен, бүйтіп қарасаңыз. Бұлардың енді бала болғаннан кейін үлкен кісі, өзіңіз айтқандай үлкен кісілердің өзі ауырып өздерінің қайда жүргенін білмей жатады. Бұл бала болғаннан кейін бұл жаңағы этаптан өтеді бұларда. Бірақ Құдайға шүкір жақсы, өзім жаңағы дәрігер ретінде кәдімгі әртіс дәрігер де ғой, білесіз, әртіс осыларды өзім емдеймін, өзім сахнаға жаңағыдай дайын. Мұхаммед Алиден сұрайыншы, неше тілде ән айтасың? Мен көп тілде ән айтамын. Қандай? Қазақша, орысша, ағылшынша, итальянша, осындай. Мінекей осындай тамаша көңіл күймен аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік.
Бұл пендеміз ғой ток-шоуы. Бүгін біздің студиямызға аса талантты, дарынды әрі есеп шығарудың түрлі тәсілдерін меңгерген балалар жиналып отыр. Әңгімемізді жалғастырамыз. Ортамызда бүгінгі өнерлі балақайымыз Жанетта, есімің. Қандай өнермен шұғылданасың? Мен сандық қолданбалы өнермен уже 3 жылдан бері қатысып жатырмын. Неше жасасың? Қазір 11 жастамын. Сәнді қолданбалы өнер деген осындай түрлі дүниелерді тігу де? Қол өнер, әртүрлі бұйымдарды тігеміз, жасаймыз дегенде. Қанша дүниең бар? Менде 15-16 дүние бар, бірақ оларды кейбіреулер мысалы атама тақия жасап бердім. Және де жәрменкелерде сатамыз. Сатасыз? Иә. Оны ақшаны қайда жұмсайсыз өзіңе? Я кейде өзіме жұмсаймын, кейде өзіме жұмсаймын, кейде інім екеуміздің жинап жүретін ақшаларымызға қосып отырамыз. Оны қайда жинап жатырсыздар? Не үшін жинап жатырсыздар? Өзімізге керек үлкен дүниелерді алуға. Көбінесе жан жануарлардың жаңағы тігетін сияқты, иә? Міне, түйе қолыңызда отырған үкі мен білсем, иә? Сонда тек қана жан жануарларды? Жоқ, міне осындай канва деген бар ғой, торкөзді мата. Иә. Сондайларға біз ленталармен, кәдімгі жіптермен, мулен жіптер бар ғой, қалың жіптер. Сондайлармен табиғатты бейнелейміз, басқа да нәрселерді бейнелейміз. Мысалы, үйлерді солардан. Сондай заттарды. Түсінікті, рахмет. Арсен, есім. Мойныңдағы медалің жаңағы жүлделеріңе қарағанда түрлі байқауларың жеңімпаз атанған сияқтысың, иә? Би өнермен шұғылданасың. Иә. Мынау қанша мойныңызда? 12. 12. Бәрекелді. Бәрін алып келдіңіз, үйіңізден. Бірін қалдырмай. Қандай би мен шұғылданасыз? Бидің түрлері көп қой. Иә, спорттық би мен шұғылданамын. Спорттық би. Мынау қандай жарыстардың нелері, жүлделері? Халықаралық? Халықаралық, Ресейде, Ригада, Европалық жүлдегерлер. Ең үлкен қатысқан, ең мықты жарысың қайсы? Ресейде. Ресейден. Қашан өтті? Былтыр. Былтыр өтті. Қандай жүлделі орынға ие? Бірінші және үшінші орын. Бәрекелді. Бірінші және үшінші орын деген сонда қалай ол? Ол... Бірінші орын деген болады, үшінші орын әлде әртүрлі сайыстар бола ма? Мысалы, жұптық сайыс өзің өнер көрсететін? Жоқ, жұптық. Тек қана жұптық, ә? Үйіңізде кім бимен айналысады? Мен және әпкем. Әпкеңіз. Ал үлкендерден ата-анаңыз, ата-әжеңіз? Жоқ. Ешкім жоқ, иә? Иә. Сонда әпкеңіз бастады, сіз қостадыңыз? Иә, мен қостым. Болашақта кәсіби биші болу жоспарыңызда бар, иә? Иә. Ата, сіздің мысалы немереңіз осылай би жарыстарына қатысады. Жаңа айтып жатыр, үйімде ешкім жоқ. Біздің ата-бабаларымызда бұндай болмаған дейді арғы тектерімізде. Иншалла біздің Астанада тұрғанымыз. Астанада балаларға 5 жастан бастап өнерін іздеп табуға ата-аналарға әже аталарына жеңіл, әкешелерін қол тимей жұмыстан. Біз пенсионер әжесі мен атасы балаларды іздеп 5 немерем бар, 5-ші немере 1,5-да, 4-теуі осы неше түрлі осы қаланың ішінде не бар, барлығымен заниматься етеді. Сондықтан міне Арсен 1-ші сыныптан бастап апасы бимен айырысқан, 3 жас үлкен өзінен. Енді міне 4 жыл болды Арсен осы бимен қатынасады. Сондықтан көріп отырсыздар қандай жетістікке жетті. Былтыр ноябрь айында Балтийский жемчужина мен өзім бірге барып, соңынан 1-ші, 3-ші орын алып қайттық. Сондықтан айтайын дегенім, бүгінгі осы кездесуіміз үлкен ата-анаға, балаларға үлкен септігін, оң септігін тигізді. Тигізсін деп ойлаймын. Бәрекелді. Сіздің үйіңізде қолөнермен шұғылданатын адам бар ма? Енді анасына қарап кесте тігеді дейді, тон пішеді дейді қыз. Өзімде енді керек заттарды тігемін, бірақ біздің кезімізде мұндай баламен бізбен, яғни жұмыс істейді. Әке-шешелеріміз бұлай айналыспаған. Онда бұрын уақытта. Неліктен айналыспаған, енді уақыт жоқ, иә? Уақыт жоқ. Психолог ханымның мына жерде кісілердің айтқандарына көптен қосыламын. Баланы білу керек, басында бие бересің, одан кейін тағы бірден кейге бересің. Осы именно қолөнерге барғанда, мен ойлап едім, осы қалай ине ұстайды, үйде тік істеу білмейді деп. Енді ол жетекшінің арқасы болар, өзінің баланың ар жағындағы істегісі кеп тұрған таланты болар, енді
көбінесе жетекшілердің арқасы. Түсінікті, рахмет. Ал негізі бұл жерге біз келгенде басқа таланттарын айтуға білмедік. А көбінесе жаңа гуманитарный жағынан олимпиадаларға. Жалпы енді үйірмелер көп қой. Бұл отырғандар сол үйірменің былайын айтқанда қаймақтары деп айтса болады. Яғни нәтижеге жетіп жүрген. Бірақ дәл осы үйірмелерді нәтижеге жете алмай босқа шаршап жүрген балалар бар екенін естен шығармайық. Олардың ата-анасының құлағына алтын. Не айтасыз олардың ата-аналарына? Олардың ата-анасының құлағына алтын сырға. Баланы белгілі бір уақыттан кейін егер ол жақта нәтиже шығара алмаса, текке беті қайтады. Мысалы, атын білмеймін, кім Жанетта ма? Мысалы, Жанеттаның тобында 15 адам болса, мысалы, алдыңғы 5-6-ау нәтижеге жүрсе, арттағы балалар өзінің қорашысынатын, мен нәтижеге жете алмадым, мен нашар екенмін деп ойлай беретін пайда болады да. Мүмкін ол балалардан керемет басқа жақтан математик шығатын шығар, керемет жазушы шығатын шығар, керемет ақын шығатын шығар, мүмкін. Сондықтан баланы мен шынайы ішкі түйсігімен жұмыс істеу керек. Бұл жерде ішкі түйсігімен жұмыс істеуді сол бірінші, ең бірінші атана үйінде көп уақыт болатын. Сонымен бірге мектептегі мұғалімдері, жетекшісі, енді жетекші деген кезде үйірменің жетекшілеріне де мен осы жерде ұстаз ретінде бір нәрсені құлақ қағыс еткізгім келеді. Иә, қазір дарынды балалармен жұмыс істеу бизнес. Шынын айту керек. Ол әлемде де бизнес. Иә. Ал бизнес екен деп өзімізге бала керек екен деп топтап баланы көп алып жинап алып нәтиже шықпаса да ой шығады деп ақшаның көзін айландыруға болмайды. Шықпайтын болса белгілі бір уақыттан кейін мына балаңыздан біздің бағыттағы дүние шықпайды. Басқа жаққа апарыңыз деген сияқты бағыт беру керек. Сіздің тобықтай түйін Айгүл ханым өзіңізде. Құрметті көрермендер, мына бүгін ток-шоу ата-аналар үшін үлкен кеңес деп ойлаймын. Қазақстанда біздің осындай дарынды балалар көбейе берсін. Біздің қазақтың әрбір екінші баласы дарынды деп айтар едім. Ол дарындылықты дамыту үшін ең бірінші біздің ата-аналардың көзі ашық, көкірегі ояу. Жаңадек Аятша мырза айтпақшы, өздерінің армандаған армандарына бағытталып жүре бермей, баланың жүрек үнін, түйсігін тыңдап, соның қабілет қарымына қарай. Жаңағы сіз айтпақшы, сіз балаңызды барлық үйірмеге беріп көріңіз. Бірақ егер үш айдан кейін болмаса жаңалық белгілі бір уақытта ол ең бірінші белгі бала оған баруға деген қиналса, оған баруға деген қиналса, ол оға деген мүмкіндігінің жоғының бірінші белгісі. Егер оған бір қуанышпен, асығыс, сол бір келе салып, жаңалық сумканы тастай салып домбырамен шығылданса, ол баланың ол жерде қабілеті бар деген сөз. Ал сіздің қадағалауыңызбен не қылса, ол жаңалық академиялық қабілет сіздің жаңағы талап етуіңіз арқылы болып тұрған дүние. Сондықтан осы жақты дұрыс сараптап қарастырсаңыз да екен. Ата-аналарға құлақ қағыс болды деп ойлаймын. Ендеше сөзімізді қорытындыладық. Енді тапсырма берген едік жанияға. Аяқтадың ба? Аяқтап қалдың, е? Кәнекей көрекші. Мына ойдан шығардың, е, мына суретте сары қараманы. Бәрекелді. Мына жерде ағаш салып жатыр екенсің, аяқтай алмай қалдың, е? Иә. Көбінесе осындай суреттер саласың көбіне. Табиғат аясын салғанды ұнатасың, табиғаттың бейнесін. Иә. Түсінікті. Көрермендерге ұнады ма? Микрофон беріңізші, иә. Мынау жанияның суреті, иә, тағы бір суреті. Мінекей, көріңіздер, тамаша. Мінекей. Бізге өте ұнап отыр. Жаңа қызымыз қазір сахнаның өзінде, қазір санаулы уақыттарда әдемі суретін шығарды. Қарап отырсаңыздар, әртүрлі түстерді қолданған. Ол деген баланың қазіргі көңіл күйі. Яғни ол, иә, өте керемет көңіл күйде. Күнді үлкен қылып салғаны ол деген баланың өзінің ашық жарқындығын білдіріп тұр. Өте әдемі. Біз 10 балдан 10 бал деп бағалаймыз. Бәрекелді. Иә. Міне, жанияның тағы бір суреті, көрдіңіздер. Ендеше бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгін студиямызда талайды таңдай қақтырған кішкентай қонақтарымызға тола. Және олардың қасында ұрпағының бойынан титтей талантын байқап, шығармашылығын шыңдауға шындап кіріскен ата-анасы бауырлар отыр. Баланы жастан, ексең сон орасың деген қанатты сөз бар халқымызда. Пендеміз ғой, егер балаңыздың бойынан қандай да бір дарын сезсеңіз, дамыл таппай болашақ үшін күресіңіз. Сонда ғана ойлағаныңызды орасыз. Көріскенше.